Затты кісі үшін мал дүниенің зияны жоқ. Ол үшін бірақ байлықтан гөрі бас амандығы керек. Көңілдің ашықтығы үлкен сый. Кәпірлерді қаралаймын деп мұсылмандардың басына қиын іс түсіріп алып жүрмеңдер. Оқ ату кезінде жанды нәрсені нысана қып қоймаңдар. Өлімді армандамаңдар, дұшпанмен соғысуды армандамаңдар. Мылқауға қызықтап қарамаңдар. Өліп бара жатқандарды сөге жамандамаңдар, себебі олар өз жазасын алатын жерге бара жатыр. Әйелдерді ұрмаңдар. Бақытсыз адамдарға рахым шапағат болмайды. Мазарларға, әулие-әмбиелерге арнап құрбандық шалу исламда жоқ. Біреудің мал-мүлкіне қол сұғу исламда жоқ. Кешірім сұрау арқылы үлкен күнәларда кешіріледі. Қайталана берсе кішкентай күнәнің өзі таудай боп кетуі мүмкін. Күнә істерді жасамақ боп берілген серт жүзеге аспасын.